Алматыда Аманат партиясының таза бейсенбі экологиялық акциясы өтті. Тазалық акциясы Ахмет Байтұрсынов атындағы саябақта 50-ге жуық белсендінің қатысуымен өтті. Еріктілер айналаны қоқыстан тазартып, мәдени мұрамызды сақтап қалу жолында ескерткішті тазалап, қаланың экологиялық жағдайын жақсартуға өз үлестерін қосты. Сондай-ақ тазалық жұмыстарынан соң қоқыстар сұрыпталып, қайта өңдеуге жіберілді. Енді бұл экологиялық акцияның негізгі мақсаты жалпы қала тұрғындарын, жастарды жастар арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру болып табылады. Бүгін енді міне мынау Ахмет Байтұрсынов атындағы сквердеміз. Жалпы осы экологиялық акцияның аясында тарихи, табиғи объектілерде, осындай парктерде, скверлерде тазалық жұмыстарын жүргізіп, қала тұрғындары арасында экологиялық мәдениетті қалыптастырамыз.